Kulaqtan kirip boydalar, jaqsı ən men tättik ki, köngülge türlü oy salar, ändi süysen menşesi. Qazaqtın ulaqını Abay Құнанбаев ән мен күйдің құдіретін осылай жырлаған. Армардақтағайын Жетісу арнасында Қазағыны хабары. Хабарымыздың бүгінгі саны әнші сазгер Дәнеш Рақышевқа арналады. Бүгін бізде қонақта Дәнеш Рақышевтің төл шәкірті. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармонияның әншісі Абылайхан Қармысов мырза. Қош келдіңіз аға. Рахмет. Студиямызға енді сізді әнші келіп отырған кезде хабарымыздың әлқисасын әсем әнмен бастасақ. Рахмет. Иә, осы Жетісу жерінде, Жетісу телеарнасында сол Дәнеш ағаның сонау жас кезде жәрген жерінде жүргенде алғаш шығарған әндерінің бірі Жетісу деген ән екен. Сол жәргенттегі жергілікті композитор Тоқбай Исабеков ағамыздың сөзіне жазылған сол Жетісу деген әнді айтып берейін. Жетісу сен де өстім, сен де тудым жасымнан, машықтан деп өлең қудым. Сәулетті бейнеңе сай жарар еді-ау теңеуін, таба білсем өлең жырдың. Қол порған жересем оу Жетісуым, татидау шырым баладай пау шыркын әштем суын. Жетісу ордасы сен, думан тойдың қуаныш қызығың оу, қашаны тойдым. Қырдағы ақтарылығым алтындан дей Жетісу азығысың асқа қойдың. Қол тұрған жересем оу Жетісуым, татидау шырым баладай пау шыркын әштем суын. Тамаша. Енді Дәнеш Рақышевтың Жетісуға арналған бірнеше әндері бар ғой. Бұл әннің ерекшелігі неде? Иә, мынау бұл әннің ерекшелігі мынау сонау жасырақ кезінде жазған. Кейін осы мына Тоқбай Исабеков деген ағамыз бәрі замандас, бауыр боп келеді. Сол жәргенде жүргенде мынау тың игеру деген шықты ғой кезінде, совет үкіметі кезінде. Соған байланысты жаңа шығарған әрекен. Мына жерде жаңағы
тыңдағы ақтарылған алтын дәндей деген сөз бар. Соны біз кейіннен өзгерттік, қырдағы ақтарылған алтын дәндей деп. Ана тыңды еске алмай. Иә. Сонда тыңға байланысты, соған байланысты шығарған ән екен. Бұның ерекшелігі сонда кейіннен жер сұлу жесу деп осы Талдықорғандағы жергілікті ақын Әбенде Өрімбековтің сөзіне де бір әдемі ән шыққан, ол кең таралып айтылып жүр. Тамаша. Енді өзіңіз әр сұхбатыңызда Дәнеш ағаны ерекше айтып, дәріптеп жүресіз. Солындай бір сұхбатыңызда айтқан екенсіз, бұл Дәнеш Рақышев өзінің ерекше үнімен, орындаушылық шеберлігімен Жетісу жерінде мектеп қалыптастырды деп. Ал сізді осы өнерге баулыған ұстаз Дәнеш қандай еді? Шәкірттерге қандай талап қойды? Енді Дәнеш аға туралы көп айтуға болады, бірақ та қысқа нұсқа айтқан кезде ол кісі шәкірттер өте көп, 20-дан астам шәкірттер. Өзінің жаңағы жасы үлкен адамдар да болды. Көбі қайтыс болып кетті. Мен енді мынау сол өзінің жаңағы кемел жасына келген уақытында сол кезде қолына түскен шәкіртімін ғой. Әрине сол ұстаз алдың көру, жаңағы ұстаздан жаңағы тікелей үйрену үлкен бақыт. Мысалға, егер сол ұстаздың алдын көрмесем, Дәнеш ағаның әнін үйренбесем, мүмкін әнші болмас па едім, кім білсін. Сондықтан да менің бақытым сол, сол ағаның қасында жүріп, 6-7 жыл жаңағы әнін үйренгендігім. Енді басқа шәкірттеріне қандай екенін білмеймін, маған ол кісі өте қатал қарады. Сол сенгендіктен же шығар, әлде іштей осы болашақта осы әнімді өлтірмей алып жүретін осы жігіт болатын шығар деген сенімен бекен үміт артып жаңағы маған әрбір әнді, әрбір үйреткен әндеріне бұзбай айтуға солай қатал қарады. Кішкене қателік, мен жастықпен кішкене кейде жеделдетіп бір әнді тез-тез айта қалып сахнаға шығара алсам, ұрысып кететін, ай сен оны пісірмей жатып айтпа, алдымен бұл әннің түбіне жет. Сөнігін барып сахнаға шығар деп, солай өте қатал қара деді. Ұстаз ретінде сондай. Үлкені бұл аманат, ол кісіде сонау әсетте, өзінің бұрынғы үлкен кісілерден үйренген әндерін енді бізге жеткізіп отыр ғой. Сон айтатын, ай, ертең күні ел тыңдайды, жұрт тыңдайды, оны Дәнештің шәкірті дейді, сонда үйреткен әні осыма деп, мені кінәлайды деп сөйтіп айтатын. Шында да солай ғой енді мысалға. Сондықтан ұстазымыздың аманатын бір шашау шығармауға қатты тырысамыз енді, шынын айту керек. Ендеше тек өнерлі тұлға ғана емес, ерекше ұстаз бола білген композитордың тағы бір әнін тыңдасақ. Бұл кісі жаңағы ұстаз, өмір бойы шәкірттер тәрбиелігімен қоса өзі жанынан ән шығарған композитор ғой. Әсіресе мынау дәстүрлі бағытта домбырамен шығаратын бұл кісі енді. Сол Кенен атамыз сияқты кешегі бір жансал ағаң серілерінің дәстүрін, Әсеттің дәстүрін арғарай жалғастырып. Сол тағы да бір ән дайындап келдім, көп орындалмаған. Мына Бұқара Тышқанбаев деген ақын қытайлық, кейін осында кеп қайтыс болған екен, атақты ақын, үлкен ғалым адам сол кісі. Сол кісінің сөзіне жазылған Ақерке деген ән, соны орындап берейін. Тамаша. Махаббат бір айдың көл жатқан шалқы тұңғиық тонаған ауалдау тартып о шіркен бойды бейелеп жан тербеген қайықта өртесіне де жүзсем қалықып жүзсем қалықып е
жаз еркін қанатқа керекем. Жүрегімді сақтап алай. Сүйген сәулем ақ еркем, сүйген сәулем ақ еркем. Мөлдіреп жаудыреген қара көздер ләззатты көл қаралас тәтті сөздер кетпейді күндіз істен Түнде төстен Дәриғай сол бір Кешкі сәтті кезедер Сәтті кездер Көңілі жаз еркін қанатқа керекем Жүрегімді сақтап алай Сүйген сәулем ақ еркем Сүйген сәулем Ağırken Süygün sevlim ağırken Süygün sevlim ağırken Berekelde Öte bir nazik mahabbat takrımına kurulgan osa ağanın sol jas kezdegi jigit çağındagı nağız önördün kaynağan ortasında yürgün şağında şağırgan bir keremet ән екен. Енді өзіңіз жаңа жоғарыда атап өттіңіз, бұл көп шырқала бермейтін ән деп, иә? Шығу тарихына тоқталып өтесіз бе? Енді шығу тарихын мен енді бұғысып осы әнді неғып екен мен қасында жүргенде айтпады. Мен ол кісінің жаңағы таспасынан үйрендім. Таспасында жазылып қалған екен. Егер сол таспаға түспесе, бұл ән ұмытылып та кетер ме екен біздің. Ал енді бұны айтып жүрген де ешкім жоқ. Ағаның таспасында қалғаннан кейін осы қызығушылық туып, осыны үйреніп, қазір енді жүрегімнен өткізіп дегендей, мынау әннің толық нұсқасын орындау шегіне көп дайындалдым осы әнге. Өзі өте бір нәзік, жүректі тербейтін, өте әдемі шыққан ән екен, өздеріңіз байқап отырғандай. Сондықтан да кейінгі жастар, осы тыңдармандар, осы ән сүйетін қауым осы әнді үйреніп айтуына болады. Өте әдемен, толыққанды өте керемет жақсы шыққан ән екен. Ал енді тарихы әрине сол махаббат тақырыбы сүйіспеншілікке, қызға деген махаббатқа құрылған ғой. Енді жазушы Сәуірбек Бақбергенов, ол Дәнеш Жақышевтың ерекшелігі сол, ол кез келген әнді өз өрнегімен өзінің нақышына келтіріп орындайды. Бұл тек орындаушылық қана емес, өзінің өнерінің барлығын дәлелдейді деген болатын. Ал сіз үшін Дәнеш Рақышевтың шығармашылығында не құнды? Сәуірбек Бақбергеновті айттыңыз ғой, басқа да керемет жаңағы зерттеушілер, сол кезіндегі мықты адамдардың бәрі аға, сол Қытайдан сол 30-ға жетпеген жасында келді ғой. Сонда алғаш жаңағы осында ұлы Мұқан дейді, Мұқтар Әуезов академик жазушы, үлкен ғалым, мынау әнді халықтың өнерін өте жақсы білетін талғамы жоғары адам ғой. Сол кісі баға бере алатын, сол кісі шақыртып арнайы Дәнеш ағаның иесі көріп, бір ақындар айтсын ән салған жерінде. Арнайы танысып сол ән салғызған екен. Сонда сол ағаға мынадай баға берген екен сол кездің өзінде. Әй, Дәнеш, сен мынау арғы беттен келдің,
арғы беттен бұл жақтағы жоқ сарынды алып келген екесің. Болашақта сен өзің бір осы орындаушылық мектеп болғанда екесің деп баға берген екен. Сонда ана кісінің көріп келдігі, ана кісінің енді ұлылығы, адам танитындығы, талғамының мақтылығы сол кісі дұрыс айтқан екен. Міне қазір Жетісуда қазақта осы Дәнеш ағаның ән орындаушылық өзінше ерекше мектебі қалыптасып отыр. Сол ұлы мұхаңдардан асырып айтатындай жағдай жоқ әрине. Шынында да бұл кісі өзінің жаңағы домбыраға ағысы, үнінің ерекшелігі, қандай өзіңіз айтқандай қандай ән болмасын өзінше шырқайтты, өзінше. Мың сан әнші ән айтып жатса, соның ішінде Дәнеш ағаның үні өте ерекше болып естіледі. Сол өзінің үнінің де орындаушылық жағы бағытының да ерекшелігін де шығарды, ойлаймыз ол. Сондай ағаның өзі сол ошаққа жеткізген көп деген халық әндерін жеткізді ғой. Соның бірі Бөпем, жаңағы Сәуірбек Бақберген өзінің мақаласында да айтады, Сұқсыр деген повесінде. Керемет енді осы жаңағы Бөпемді қатты сөйлетіп айтады ғой, соны қайта-қайта айтқызып сол қатты ұнатқан екен. Сол жас кезінде сол Бөпемді көп айтты ғой. Кейіндерде бір екі жерде ғана айтқанын көрдім, елдің сұрауы бойынша отырыстарда бірдеңеде. Сол Бөпем өте бір нәзік, орындаушылық шеберлікті қатты талап ететін сондай бір нәзік ән. Мүмкіндігінше шамам жеткенше соны орындап берейін, менде кішкене дайындалған жағдайым бар. Сен басып ахау бұраңдаған аққу құдай көлде жүзіп ай сылаң тағанай көлбеңдеп көз алдымы дау ахау аяу Бөпем суретің сәуле төгіп ай торау маған ай ах ей Бөпем Бөпем жаным еркем жан сәулем дейді ұрындай-ау көрер мекем айын. Дауысым Бөпем әніге ахау ырғаладау күй толқып көкірегімді ай жырған адаяу шырқатып Бөпем әніге ахау салғанымдау
Böpeşim jüreğim dayau sarğa ladayau. Ah hey, böpem böpem, canım erkem, can sevinim didarın dayay, körer mekim ay. Mınav, osunday öte nazik ender ağa tosh tamız jatıp turup aytadı ğoy endi. Biz endi şamamız jetkençe sol kişiye oxsap bağuğa, sol ər bir notasın, kantısın buzbağuğa tırsıp bağudamız endi. Barınşa bolaşaq ırpaqqa jetkizip qalu maqsat deysiz ğoy. Әрине. Оның үстіне өзіңіз білесіз, мен Қаныбек Байсейітов атындағы саз колледжінде 7-8 жыл болды. Сол дәне шағының класын ашып, сонда сабақ беріп жатырмын, шәкірттер тәрбиелеп жатырмын. Болашақ мынау кәсіп қой, кәсіби түрде ән салатын әншілерді дайындап жатырмыз ғой. Құдайға шүкір 5-6 шәкірт уже. Міне дайындалып шықты, ары қарай оқуында жалғасып жатыр. Жалғап жатыр, аудан-аудандарда жұмыс істеп жатыр, филармонияда да жұмыс істеп жатыр, Қамшат деген шәкіртім. Биылдың өзінде де 4-5 бітіреді. Енді жалпы 14 бала бітіреді, менің өзім 4 шәкіртім бітіреді. Соның ішінде міне екеуі оқу бітірмей жатып жұмысқа филармонияға шақырып жатыр. Яғни ағаның әндерін нақышына келтіріп орындап жүр қазір шәкірттерім. Ол оңай дүние емес. Жаңадан келген кезде олар домбыра білмей, дауысты қалай алу, қалай тыныс алу білмейді. Балаша мәпелеп, Құдайдың құтты күні сол күнде ғой бізде сабақ, күнде бала тәрбиелеу оңай емес. Мүмкіндігімізше, шамамыз жеткенше осы ағадан қалған асыл мұраны, аманатты сол болашақ ұрпаққа аманаттауға қатты еңбек сіңіріп жатырмыз, шынын айту керек. Енді сол өзіңіздің жолыңызда Дәнеш Рақышевтің жолын қуатындай шәкірттер бар, иә? Бар, Аллаға шүкір. Қазіргі оқып жатқандардың ішінде де бітіріп кеткендердің ішінде де ол сол класс ашылмай тұрып одан да бұрын көптеген шәкірттерім маған жаңағы келіп өз беттерімен үйренген шәкірттерім бар. Бір шәкіртім бар, сонау Ақтөбенің филармониясын істеп жатыр. Бір үлкен концерттерге шығатын кезде маған видео звонок жасайды. Аға, мына енді бүгін айтқалы жатырмын, сізге бір тексертіп алайын деп едім. Қай жерін дұрыс айту керек, қай жері дұрыс емес деп. О, керемет, әзір сол жерде жұлдыз болып жүр ол. Оның күйін мына әзір Астана, осы Алматы, Талдықорғанда ән салып жарқырап жүрген Арафат деген шәкірттің бәрі, өздеріңіз білесіздер. Керемет енді әзір Арафат нағыз дер шағында әннің нағыз ұштығына жеткізіп, барлық мықты әндердің бәрін орындау, шебер орындау дәрежесіне жеткен шәкіртім. Мақтан тұтамын, тәубе. Осында шәкірттеріміз бар болғанына. Болашақта да шәкірттер шығады деп ойлаймын. Тамаша. Енді шаға, осында ерекше көңіл күйде ағамыздың тағы бір тамаша әнін тыңдайық. Темиров деген қырғыз композиторының Ақмаңдай келін деген әнін жас кезінде көп айтты. Соны орындап берейін жаңа қырғыз әні. İşimdi kan
терең ол сырымды ішімде ғана терең ол сырымды Arkana sallan ey ekrim Mağdaydan tıp tık bölünügen Ay şıraylı oy Nor yüzdü Adam kavigan nasıkım o Adamga ey ganna süyküm o görünügen Ay bu kümbe çol bombo balı bıldap kıygın ekigün Ah adamdı tartkan ayy Özüngü Ah gaydı biganna aytkan o Aha gayde bey ganna aytkan o sılıqı söz Aha gayde bey ganna aytkan o sılıqı Дәнеш ағамыз енді көзі тірісінде көптеген шығармашылық байланыстар орнатқан, соның ішінде Құрманбай Толыбаевпен ерекше қарым-қатынаста болған. Тіпті Құрманбай аға композитордың өмірі жайлы кітап шығаруды жоспарлап, бірақ үлгермеген көрінеді. Осы орайда өзіңіз көзі көрген төл шәкірті ретінде өмірі жайлы естеліктер жазуға қалай қарайсыз? Дұрыс айтасыз. Енді мынау Құрманбай Толыбаев балалар жазушы ақын көптеген әндерінің жағы сөзін жазған. Екеуі Қытайда сол бала кезде бірге оқыған екен. Бір класта, бір сыныпта оқыған, бірге жүрген өмір. Осы жақта да сол өмір бойы сыйласып, Алматыға барса болды, сол Құрманбай Толыбаев тауып алады. Дәніш аға ерте кеткеннен кейін, дүниеден өткеннен кейін ол кісі жағы Әсет туралы кітап шығарды. Әсет туралы өте керемет роман шығарды. Келесі сол Дәнеш аға туралы роман, бірақ үлгіре алмай кетті. Дәнеш аға туралы біраз адамдар қалам тербеп, жаңағы Тоқбай Исабековті естелік жазды, басқа да жазып жатыр. Ал енді сол кісінің жаңағы 90 жылдығы, 80 жылдығы деген сияқты, биыл міне 95 жылдығы осы 1 майда бітеді, 96-ға келеді. Сол 95 жылдығына байланысты
көптеген газеттерге мақалалар жаздым көлемді кәдімгідей. Енді осында Жетісу газетіне де мақала беріп қойдым, әлі шығарғам жоқ. Мүмкін сол ағаның сол осы айдың да мекен болашақта мекен шығаратын шығар. Әрине, сол ойымда бар естелік жазу, жазып та жүрмін ақырында. Мүмкіндігі болса, Алла қаласа, сол естелік мүмкін кітап па, жоқ деп басқаша ма. Әйтеуір жарыққа шығады, иә? Аула алыс емес дейсіз ғой. Иә, солай ойымда бар енді жоспарымда. Тамаша. Ендеше хабарымызды ұстазыңыздың орындап жүрген тамаша бір әнімен аяқтасақ. Иә, қызым, шынында да енді ағаның өз әндерін, өз шығарған төл шығармаларын, сол сияқты ағаның жеткізген халық әндері, қырғыз әндерін енді шама шарқымызша уақыттың, осы мына хабардың уақытына сай дайындап келген жағдайым бар. Тағы бір өте бір сирек орындалатын, былайша айтқанда дәне жағдайдан кейін ешкім орындамады десе де болады. Бір бұраңбел деген өте күрделі орындаушылық шеберлікті, жоғарғы шеберлікті талап ететін ән, халық әні, ағаның жеткізген, соны орындап берейін. Өзіңдей құмар тамыны бұраң белдау төбесі қалқатайдың көрінген қау тимейді қуанғаннан өкшем жерген оу гүлі гүлі қыз бозбалай бұраң белай қаулина үстенде жылқым жатыр көк текшенің есіңде бар ма сонда ай серттескенің бара жылайналып көрмеген ау осынша жөнбе қалқам ай көксеткенің гүлі гүлі қыз бозбалай бұраң белай қаулилай ау. Абылайхан мырза, енді арнайы уақыт бөліп студиямызға келіп қызықты естеліктер мен әсерлі әңгімеңіз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Мінекей, қасиетті Рамазан айында осындай керемет айда мінекей осы бір қазақ үні деген хабарларыңыз қайта ашылып, кәдімгі жоғымызды қайтадан түгендеп дегендей. Осы сіздердің телеарналар арқылы үйде шай ішіп отырып, әдемілеп осы хабарды көріп, тұшынып, егер осы ұнап жатса,
әрине жауаптарын жазып, ұнамай жаса соғына айтып жаса тіпті нұр үстіне нұр болатын еді. Ол біз әншілер үшін, болашақ шәкірттерді дайындап жүрген ұстаз үшін, біз үшін үлкен жақсылық болатын еді. Әрине сіздерге мыңда бір рахмет осындай хабар жасап, осы Жесу теле арнасының ұжымына, басшыларына жүргізіп жүрген өзіңе қарындасым. Мыңда бір рахмет, еңбектеріңіз жемісті болсын. Мынау қасиетті ораза айдағы, Рамазан айындағы тұтқан оразаларыңыз, жасаған дұғаларыңыздың бәрі Алланың құлағына шалынып, бәріміз бақытты болайық, еліміз, жұртымыз аман болсын. Қымбатты көрермен, ерекше өнерімен халықтың жүрегінен орын алған Дәнеш Рақышевқа арналған хабарымыз осымен тәмам. Шаңырақтарыңыздан қазақтың әні мен күйі үзілмесін.